Елімізде су тасқынынан зардап шеккен 38 мың адам үйіне оралды. Бүгінде бөгеттерді нығайту жұмыстары әлі де жүргізіліп жатыр. Өткен тәулікте Индер, Махамбет, Есатай, Құрманғазы аудандарында 500 шақырымдан астам бөгет салынған. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігінің өкілі Асқар Шәрі орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифинг барысында мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір тасқынға байланысты мониторинг жүргізіліп жатыр. Ақтөбе облысындағы 403 гектар су басқан аумақтарда дезинфекциялау жұмыстары қолға алынған. Құлсары қаласында су басқан аймақтарда жылжымалы сорғы станциясы мен мотопомпаның көмегімен 207 мыңнан астам текше метр су сорылды. Республика бойынша 38 мыңнан астам адам өз үйлеріне оралды, 6726 адам эвакуациялау пункттеріне орналасқан. Су тасқыны басталғалы бері 12,9 миллионнан астам текше метр еріген қар су сорып шығарылды, 7 миллионнан астам қапшық және 1,5 миллионнан астам инертті материал төселді. Авариялық құтқару және су тасқынына қарсы жұмыстарға 20 мыңнан астам адам, 2772 техника, 335 су сору құралы және 249 жүзу құралы, сонымен қатар 7 әуе кемесі жұмылдырылған.